Ал, балам, немеремізді 10 жыл бақтық, қақтық, өсірдік. Енді өздеріне тапсырып отырмыз. Что они говорят? Не знаю. Иди к нам, сынок. Кровинушка. Балалар, біз мына шалекеміз ақылдасып, қайтайық деп шештік. Ауылды да сағындық. Ой, әже, тағы да қалсаңыздаршы. Жоқ, құлыным, енді қалмаймыз, кетеміз. Я правильно поняла? Вы уезжаете? Как жаль. Чего ты радуешься? Сейчас спалимся, еще останутся. Я ж тебе говорил при родителях, без эмоций. Ура, вы уезжаете. Теперь не буду вставать каждое утро в 6 утра. Не буду 5 раз в день чай готовить. Ай, Серікбол, мыналар не деп жатыр? А, сіздер кететін болған соң олардың көңілге түсіп кеткен сияқты. Я. Қой, анда бата бер жіберейін. Қолдарың жай бер. А. Бастарқаныңа береке берсін. Бастарыңа мереке берсін. Бастарыңа адалдық берсін, бастарыңа амандық берсін. А почему он на ладони смотрит? Не знаю, смотри тоже. Жағаңдан дұшман алмасын, жолың болып жортқанда, жолыңды қызыр жалғасын. Амин. Ата, келесі апта Ерлан ағаның үйінде той болады. Соға дейін қалсаңыздаршы. Он предлагает им еще на неделю остаться. О боже, я этого не вынесу. Ай, мыналар не деп жатыр? А, прағапты боламайды, тағы біраз болсыншы деп жатыр. Мақын, екі аптағы қалайық. Они хотят остаться на 2 недели. 2 недели? Надо было соглашаться на 1. Кемпре, мыналар екі аптағы қалғанымызға ренжіп отыр ау деймін. А? 3 аптаға қалайық. Что? Хотят остаться на 3 недели, это не помогло. Все-таки 3 недели. Попроси их, пусть останутся только на неделю. Батя. А? Макул. Брайка галатин бол. Дай угадаю. Месяц. Алакай, брайка, тельбостандыга. Ну что ж, теперь я буду каждый день, целый месяц массировать ноги твоей маме, пока она не уснет. А мне целый день придется слушать, как жили при Советском Союзе. Эй, мы наверное не было дела. Это, батя, слезы радости.